çuvak yensin. Evet. Bana şaşı uzun şaşı kıska cüzlerim beri karayı buraya verirsin. Bana şaşı tıkırıp durgan bağırın bağırıp banyaya basın çuva verirsin. Bağırın sok pok koladan işi botarım. Ha sen aşkı inçe işi botarım. Ciyip aldın ba sırazı yezuğundu tiyip aldın ba aşk indi nemine geçeş bi otsun adam tıkın közüne kiyip aldın ba. Yenem bir maşin yapsın göstermem. Casu rakam yakşın. Son ay denedik. Osulay ortamız tola versin. Amin. Künde tuman toylarımız bola versin. Üyümüzge Rasulday hitler gelip bak kusu basımızga kona versin. Osu tili kabul bolsun degen jandar Jasurga şapalağın soğa versin. Sabırcan dombrasın terip koyat, Jasurdu prekolga elip koyat. Jasur Kazakstan'da mınday dastur bar, dombra tatkanga brek son berip koyat. Айналайын жасырака теңге өзінде жетеді. Өзбекстанский сом берсең нетеді. Мына 5000 теңге Өзбекстанның ақшасы мен 120 мың сом болатынын біледі. Бізде ставка 10 мыңнан. Bez mün men iş kayda baralmaysan. Osulay Kazakstan'a tanılmaysan. Özbekistan'da 5000 tengege biraz narse alasın koy. Kazakstan'da ne alın. Yerinin barı süyüsetin yer. Anda eleman dostum kırk koysay. Sen ana kışkenden şaşından bratanlara berip koysay. Ekevine lamışkı tiledin tilegim sol. Tağı da 5 yıldan kiyin tora osulay şaşlarımdı tüyüp koysay. Lamışkı der. Ay sen ne kızı osla jarasın koy. Rahim dese Kazakstan'a barasın koy. Sen de Jasurak asiyakta bir 5000 vermeysin ba. Ana jakta anşilerdin üstünden alasın koy. Ötürkten ötürk külmeyak koy. Men olay jağdayım jok de bilmeyak koy. Men senen aksa suradım jay prikol koy. Bermesen özün bermeyak koy. Konkret ne var lan? Ata so bes onu karab otkan jok. Qorazak ya bes ketdi. Заказано
100 min som. 100 min som. Som gel diyen som gelsin. Sen şabalak. 700 min som. Stop bu video. Çatam kalkmayın. Ha, para zeka. Bakta, çıkıntan. Sizler endi osu toyga kelgendikten bul toy koy jalpa. Külüp kaytsın, koñulda kaytsın dep atkan jalpa negizmen Kazakstan'da anamnı jerde söylemeyim buradan. Mana tuğan ağamızday koy osında otırgan bäri. Sol üçin kiyip otun a tak. Men de mısal balaşağım bar. Jasur beresaş besin. Otumdan aynalayın kırmızı bağırın. Sen boldun osu jerde negiz tavır. Tağı da bir dingin yapmasın ba. Özün karaysın koy. Özbekistan'dan 50 minin. Onlar dediğin bratan, Kırgızstan 100 minin alın. Jo, jo, jo. Jo, bratan, ala koy. Jo, jo, jo. Ala koy, bratan. Seriously. Jo. Tamam, kim kaldı bizde? Брат, я атын білмей тұрмын негізі. Азамат, Азамат. Азамат. Азамат қой. Азамат қой бізде. Сіздер Азамат. Азамат жігіт. Ана Азамат. Машалла. Ағайын тамақ судан ішпейді ма? Абыржан әзілімен тістейді ма? Ал Азамат братан өзің нағып отсың, у тебя этот рабочий сақал істейді ма? Түркиядан келген ба нақса? Иә. Кім? Жоқ, Бежандағы. Түркиядан. Хай, arkadaş. Arkadaş. Сибилюр. Şakursan. Ha brat işteğe gerek emas bradan. Özlerin qaz 7 samay jüsün. Yok. Türk parası. Türkün aşası mı? Yok, Türk parası yok yanında. Ha, yok bradan. Yok biz men tenge almayım bradan. Qaz men Kaspiyinde aşam bradan. Şaşım usup ketedi. Rahmet bağırım. Allah razı olsun. Yo, eta prikol bradan. Prikol. Atrası var. Atrası, atrası. Atra İgirman bizde. Просто она шапанын ақшасын шығарып Sen nağıp durmay otsun. Astın çaksıp kaldım
Жалпы есім Сауыржан болады кім? Кім еді? Адам Тимур. Тимур. Ай, қол керек. Осындай алтын ағамыздың арқасында сізді алтындай жігіттермен танысып атырмыз. Шын мәнісінде Аллах отбасыларыңа берекет берсін. Алыстан келіп жатсыңдар барлықтарың. Біздің қазақта сөз бар, қырықтың бірі қыдыр дейді. Тегізін айт кім екен. Келіп жатсыңдар. Аллах разы болсын. Қазақстан. Жоқ, енді арасында кім екен білмей тұрмын деп айтқаның ғой. Мүмкін мен өзім Мұстафа дейді, бір адам. Иә, бір адам араларында не болды жаңа? Қойыңызшы. Жасыр аға, рахмет. Енді аман есен қазір жолға шығасыздар. Жолдарыңыз болсын. Аман есен жетіп алыңыздар. Есіңізде менде 20 мың теңге бар бензин. Я, қиып берем Алла қаласа. Рахмет сізге, братан. Я, бұл бәрі әзіл. Әзіл түркше қалай болады әзіл? Азамат, Азамат біледі. Азамат түркше қалай? А? Шака-шака. Шака-шака ғой қарасын. Менде бір шака 10 мың теңге. Хоч, 5 шака. Шака-шака. А мен самолеттен фака-фака. Мен просто Рахымжан ағамыздың атынан айтып отырмын жігіттер. Бірің гитара, бірің барабан. Бізге разы жоқ. Самое главное сіздер осы Расулды қолдап осының командасындар. Ака бағана айттым ғой. Мықты састап жинап аласыз. Бәрі жастар. Бұлар ерінбей. Ана қартайған олар болмаса сендер жұмыс істемейсіңдер. Қашанға сен жасыр ака қастарыңды жүреді. Вот акаларды тыңдасаңдар, Құдай қаласа, либо қарның шығады, либо шашың түседі ғой. Өзбекстанға, Қарақалпақстанға, Қырғызстанға Рахымжан ағамыздың әке шешесі отбасының атынан, жалпы осы бауырларының атынан барлықтарыңа Аллах разы болсын. Келгендеріңе рахмет. Қазақта сөз бар, келіп қуантыңдар, енді кетіп қуантыңдар. Ол өзіміз, өз ара негізі саған сендерге де қатысты. Көп-көп рахмет, басқа не айтамыз? Шапанды жоғалтпаңдар жігіттер, киіп алыңдар, фотоға түсіңдер. Бұл бір-бірімізге деген сый құрмет. Біз кеше Қарақалпақстанға барғанда біздің үстімізге сәрсек бауырымыз қаншама бәрімізге енді шапты шапты. Аллаға шүкір, Алла разы болсын, қасындағы балдардың бәрі. Енді бәріміз ризамыз. Өзбекстанға аман есен жетіп алыңдар. Түркия елдің тыныш. Алла қаласа қайттан аяққа тұрып, иншалла біз бәріміз дұғадамыз. Солай ғой, бүкіл. Кеше Түркияға шығарған өлеңді естідім. Енді түсінген, естімегендер бар шығар. Шыққан күні мен естіп, сен аңдып отырам мен негізі, братан. Қанша ән саласың, сыра жүктеп отырам. Өте керемет. Жылауға болатын, кәдімгі жүректен орын алған ән жаздың, өте керемет. Алла разы болсын. Қолымыздан келгенше әнші әнін жазады. Молда Құранын оқиды. Мұсылман не істейді? Ақшалай көмектесесің, болмаса Аллахтан сұраймыз. Е, Алла осы елді тыныштық берді. Перевод жасап жүрші, мен біраз әңгіме айтып тұрдым негізі. Айтып жүрші, ана біз бәріміз бауырымыз, біз иншалла дұғадамыз. Так что 20 мың не емес, зря кетіп жатқан жоқ. Болсын да, жарайды қойыңыз. Рахмет шын жүректен. Мен есім Сабыржан. Енді ака ука болып араласайық. Мен енді әнші емеспін, бірақ әндерім бар. Қазір енді бастадым. Мен просто андай тоже орындап жатырмын. Мен орлайын, бірақ мен бірінші біреу орлап қоямын. Қырғызстандағы бауырымызға сеніп едік. Алла разы болсын. Әлі талай ән аламыз, братан. Көп көп рахмет шын жүректен. Қырғыз, қазақ, өзбек, түрік, Қарақалпақ. Бәріміз бір Алланың құлымыз жігіттер. Ұлт, дүние жүзінде екі ақ ұлт бар. Мұсылман, кәфір болды.
biz Müslüman alhamdülillah Allah'a boysunatın. Bärimiz Allah'ın alında bir demiş. Sen gitaristsin, sen palvansın, sen kaçoksın, sen ayınçı tamadasın. Bärimiz Allah'ın alında bir demiş. Osı derecemizi unutpay. Akşa, baylık, dünye, atak, onun bәрі vaqtça dünye. Bir günde kelet, bir günde ketet. Bizde kalatın önerde. Ağa, ını, bağırım, Özbekistan'a varğanda жана жасыр акан үйүнө кирип бардым мине ака деген бул байлык Кыргызстанга барасың эсиги ачып Казакстанга келиңдер Алматыга гана келиңдер биз Астанада турам биз жака келмеңдер десе Шынтереттен Аллах баарыбызга жигиттер осындай достукту айырмасын я бири бирибизди колдоп кууаттап тоюмузда кызмет этип жүрө берейин Аллах болот сау да 87-ші жылғы болса да бүкіл жерді бағындырып жүр ғой. Енді братан өзіңізден бір ауыз ағамызға осы бауырларға бір